Түркістан облысында 33 жастағы келіншек үшем босанып, 10 баланың анасы атанды. Абай ауылының тұрғыны бұған дейін 7 қызды дүниеге әкеліпті. Олардың үлкені 14 жаста. Бұл жолы үшем босанған ананың перзенттерінің екеуі ұл, біреуі қыз. Бұл Түркістан облысы Келес ауданы Абай ауылының тұрғыны Гүлназымның жасар 33 жастағы келіншек 7-ші рет құрсақ көтеріп үшем босанды. Көптен күткен қос ұл мен қыздың есімін өзім қойдым дей. Түсінде Гүлназдың әкесі аян беріп, Қасым, Жомарт, Кемел деген жазумен қамшы ұстатқан екен. Мен түсіме әкем өзі аян берген, қамшы беріп кірген. Сөйтіп қамшыны былай оңғарған кезінде астында Қасым Жомарт Кемел деген жазу болды. Бір емес екі рет түсіме кірді да. Босанғанша айтпай жүрдім үшем екен. Кешегіде босанған кезде әкеме айттық. Гүлназда үйінде 7 қызы күтіп отыр, оның үлкені 14 жаста, 6-шы және 7-шісі егіз. Қуанышы тасып, қызығы көбейген құтты шаңырақты облыстық денсаулық сақтау басқармасы да құттықтапты. Үшемге балалар арбасын сыйға тартқан мамандар сәбилердің денсаулығы бір қалыпты дейді. Жалпы бізде 384 нәресте мерзімінен ерте толған болса, 72 егіз дүниеге келді және биылғы жылы 3 үшем дүниеге келіп отыр. Қан қысымының жоғарылауымен бізге жатқызылған болатын, анасының жағдайын ескере отырып, біз ота жолымен босандырдық. Туылған кездегі нәрестелердің салмағы 1925 грамм болды, екінші нәрестеміз 1965 және үшінші нәресте 1985 грамм болатын. Айта кетейік, 10 балалы орданың отағасы құрылыс саласында қызметте екен, отанасы балалардың тәрбиесінде. Қыздың қызығын, ұлдың озығын көріп, шат-шадыман күй кешіп отырған жанұя жалдамалы пәтерде жан бағады. Бастысы балалардың амандығы дейді олар. Назерке Кубасова, Александр Крапивкин, Алматы телеарнасы, Түркістан облысы.